Абайды аударған кезеңнің, Абайдың шығармаларын аударудың бірінші кезеңі қалай жүзеге асырылды дейтін болсақ, кеңес өкіметі оның бәрін өзінің бақылауында алып отырды. Алдыменен тапсырыс бойынша орыс тілін аударды. Біздің ақындарымыз жабылып, оның ішінде қазақ ақындары да бар, көпшілігі жағы орыс ақындары. Сол аударманы қалыпқа түсіріп, қалып ретінде ұстады да, енді басқа тілге осы қалыптан шықпай. Иә, қалыптан шықпай осы деңгейде аударыңдар. Тіпті Абайдың тілімен туыстас, түркі тектес халықтардың тіліне аударудың өзі жағы орыс тіліне аударылды. Басқа шет тілін былай қойғанда. Міне Абайдың аудармасын жасаудың бірінші деңгейінің жалпы сипаты негізінен осындай болды. Ал ол қаншалықты дәрежеде жаңа түпнұсқаға сәйкес келеді, Абайдың жанының шындығын қаншалықты деңгейде көркем жеткізе алады, бұл мәселе жөнінде біздің зерттеушілеріміз көп зерттеп келе жатыр. Біздің кейінгі шыққан магистранттарымыз, докторларымыз олар да осыны зерттеумен айналысуда қазір.